Елімізде кәсіби археологтар тапшы. Археологиялық қазба жүргізу үшін лицензия беру ісінде шешімін таппаған түйткіл көп. Ұлттық құрылтайда мемлекет башысы осылай деп, тарихи мәдени мұраларымызды сақтау мақсатында салаға тәртіп орнату керектігін айтты. Соңғы 20 жылда елдегі аса маңызды ескерткіштердің көбі әбден тоналған. Бұл ретте Қасым-Жомарт Тоқаев мәселені шұғыл қолға алу керек деді. Әсіресе археология саласына қатысты заңдарды жетілдіріп, лицензия беру ісін реттеу және қазба жұмыстарын заңсыз жүргізгендерге жазаны күшейту қажеттігін айтты. Тарихи мәдени мұра санатына кіретін нысандарға реставрация жасау ісін ретке келтіретін шараларды күшейткен жөн. Тарихи жәдігерлерімізді шетел мұражайларынан Қазақстанға қайтару жұмыстарын жандандыру да маңызды. Ондай мүмкіндік болмаса, еліміздегі мұражайларға қою үшін жәдігерлеріміздің дәлме-дәл көшірмесін жасау керек.